Сіздермен бірге дәмі өте керемет болатын тауық еті қосылған қаймақты соус жасайтын боламыз. Дәмін көретін боламыз қазір. Күшті. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Бізге керек тауық еті, пияз, саңырауқұлақ. Қызып тұрған табамызға майымызды құйып, қатты отта ұсақталып туралған тауық етін салып, араластырып отырып, 10-15 минут суы тартылғанша қуырамыз. Тұзымызды, бұрышымызды, паприкамызды салып, жақсылап араластырып қуырамыз. Осылай өте әдемі, өте керемет болып, қып-қызыл қылып қуырдық. Үстіне пиязымызды салып, араластырып қуырамыз. Саңырауқұлағымызды саламыз. Жақсылап араластырып қуырып, бетін жауып, 10 минутқа орташа отта қалдырамыз. Ал сіздер менің арнамның дамуына үлестеріңізді қосып, лайк басып, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Өте оңай болып жасалатын тағамдар, торттар түрін салатын боламыз. Сливкиімізді, яғни клейімізді құямыз, қаймағымызды саламыз. Барлығын араластырып, бетін жауып, жай отқа 5 минутқа қалдыратын боламыз. Қаймақты соусымыз дайын болды. Қалаған гарниріңізді ұсынсаңыз болады. Дәмі өте керемет болып шығады. Барлықтарыңызға ас болсын. Сіздермен бірге болған Ният Нұршат.